Биылғы қарттар күні мерекесі облыстың жаңа орталығы Түркістан қаласында ұйымдастырылды. Мұнда асыл қазынамыз саналатын аға буынға тек құрмет қана көрсетіліп қойған жоқ. Сонымен қатар зейнеткерлер бұл күні бильярд, шахмат және тоғызқұмалақ сынды спорттың түрлерінен өзара сынға түсті. Ал аймақтардан арнайы шақырылған қарияларға мерекелік дастархан жайылып құрметке бөленді. Бүгінде Түркістан облысында 164.943 зейнеткер тұрады. Оның 93-і Ұлы Отан соғысының ардагері болса, 10.000-нан астамы тыл еңбеккері. Мемлекет тарапынан қарияларға кепілдендірілген көмек көрсетіліп тұрады. Асыл қазыналарымыз енді міне Түркістан төрінде бас қосты. Аман есен болып, Құдайдан не сөзден тілектеріңіз бола берсін. Аллаху акбар. Жиында сөз алған облыс әкімінің орынбасары Ербол Садыр, Түркістан руханият пен мәдениеттің ордасы болғандықтан ел ағалары мен ақсақалдардың орны ерекше екеніне тоқталды. Өздеріне бөлінген көңіл мен құрметке риза болған қариялар бір марқайып қалды. Қарттар үшін қарттар мерекесі құтты болсын. Міне соның қарсаңында бірінші рет осынша өтіп отыр. Бұған қуаныштымыз. Жастарымыз со қарттарды көріп, артынан еріп, еліміздің осыншалық дәрежеге жеткені осы қарттардың арқасы. Әрі оны жалғастыратын біздер деп есінен шығармастан елімізді байлықтан байлыққа жеткізе берсін. Дендері сау болып, елімізде тыныштық, ынтымақ, бірлік болсын. Бүгінде республикада 2.139.000 зейнеткер болса, оның 7,7% түркістандық зейнеткерлер құрайды. Облыстық және жергілікті бюджет есебінен аға ұрпақ өкілдеріне қолдау көрсетіледі. Сауықтыру мәселесі бойынша да жыл сайын 7.000-нан астам зейнеткерге ардагерлер және мейір ардагерлер үйіне жолдама беріледі. Сондай-ақ облыс бойынша 100-ден асқан 64 қария тіркелген. Жылма-жыл осы азаматтарды қолдау көрсету үшін әртүрлі іс-шаралар өтеді. Ол тек қана бір күнмен шектелмейді, немесе бір аймен шектелмейді. Жылма-жыл өтіп жатқан іс-шаралар. Соның ішінде мысал ретінде айта кететін болсақ, ол мына біздің ардагерлер үйі, мейір деген ардагерлер үйлеріміз бар. Бізге қарасты сол жерде бүгінгі күнге 7800-ге жақын ардагер ақсақалдарымыз демалыс алып, ем қабылдаудан өтіп жатыр. Бұған қоса барлық аудан қала әкімдерінде облыстан 53 миллионнан аса қаражат бөлініп, осы ардагерлерімізге тегін жазылымдарды ұйымдастыру. Қарттар қашанда біздің қазынамыз, оларды құрметтеу біздің азаматтық борышымыз. Заманында еліне еңбегі сіңген бұл жандар қазір қария атанса да, қоғам өміріне әлі де белсене араласуда. Мерекелік шара барысында бір қатар қариялар белсенді еңбектер үшін түрлі марапаттарға ие болды. Түркістан қаласынан Ақмарал Көпжасарова, Мұхтар Атабек, Талғат Елеубеков, Ербол Мақашев, Тұран Ньюс.